Хайырлы кеш, исәнмесез, қадірлі тамашашылар. Бүтін дүния татар конгресінің Башқұртстандағы өкілігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдәни автономиясы қонатасында шығып келуші. Ихлас балқыш дини іштимағи тапшыруының яңа шығарылышын иқтибарыңызға тәқдим итәбіз. Бүгінгі қонағыбыз Башқұртстанның һәм Татарстанның халық артисті. Уфа Нур татар дәулет театрында «Езік қашына әуірілген» Ризда Рәуіл қызы Фәхрулина. Ризда ханым, исәнмісіз, хайырлы кешілер. Исәнмісіз, хайырлы кешілер. Кейфләрегіз нешек, Ризда ханым? Аллаға шүкір, барда яқшы, Аллаға шүкір. Шол тіклім кейф білен еріп ятам, барысы да яқшы болар. Әйе, амин шылай болсын. Ризда ханым, білесіз мі, мен бетінде сіздің тұрмышта да білген кіші боларақ, әйтәсім келе, сіздің паспорттағы сонларға шансақ, яқын орада сіз өзіңіздің 60 яшлік көркем юбилейіңізді білгілейсіз. Бұл шын мы, дұрыс мы, оялған мы бұл? Аллаға шүкір, шылай болып келе екен. Кешегіне қызлар біле сөйлешеміз, Ризда басыңа 55 мәлі дейлер. Мен айтам 60 екен шула. Өзімнің де шанасым келмей, әмеләкен, Аллаға шүкір. Сіз бит мені тұшқы хәлетігіз білінде томашашылар мені олдарға бермес, тұшқы қияфәтігіз білінде, ішкі хәлетігіз білінде, сіз 40-45 яшлік ханымнар көбіксіз, дұрсыңын айткенде мені. Шынды, әр қалда мен сізіні, әм менім танышларым сізіні шылы қабыл етелер, әм етебіз. Шыңа көрі, әңгемені башлағанда оқ тамашашыларға бірнеше сір ашып башлыға әлі, Ризда ханым. Әйтегіз әлі, сүйлігіз, қатын қыз матурлығы сіздің үшін нәрсе ол? Хәм қатын қыз өз матурлығын соқларға, яки шушы матурлықтың нешіктір барлыққа кетір үшін нәрсе әшілерге тиеш? Бік матур сұрау, Гүлшат Рахмет. Мен енді көпләр... Нендедір салонларға үйрілер, уколлар, нендедір операциялар. Бірнінде укол, бірнінде операцияда ярдам етмей, әгер кішінің көңілі мотор болмаса, кіші көңілі бай болмаса, кіші, әгер де қатын қыз кіші шатлығы үшін шатлана білмесе. Ең зұр байлық, бір қошанда кішіге көңілшірге ярамай. Әгер де өзіңді нендедір шынды күнләшу хесіп тұя екен, оны өзіңнен алып ташыларға керек. Ол бір уақытта да ердем бетмей. Шыңа көрі, мен өзімні не үшін бай мұн деп ойлым, шынки мен кішіға күнләші білмәдім. Бұ менің ең яқшы яқларымның бірсідір. Мен кішіге бір уақытта да нашарлық тілей білмәдім. Мені бік рәнжеткен елатқан уақытта да өзімнен алып ташыларға тұрыштым, шынки ол мені ердем шетігіл. Осал шақларым болды, іште түрлі шақлар бола тұрмышта да, әмеләкен ол осаллық, нашар осаллық түгіл. Өзімні яқылау, яқынларымны яқылау яғыннан. Менің студентларым бар, олар яңында яшәрем, көңілім. Көңілім, мен қияфәтім тұрында өзім бір нәрседе айта алмайым, көңілім еш, деп айтасым келі. Хәм студентларым, еш коллегаларым, балаларым білен ешім, олар білен ешерім. Демек, сізнің сірігіз ол ішкі матурлық. Шылай біт, ішкі матурлық демек, тышқы матурлықтың да бере деген сөздер деп өлімен алысын. Әлбетті, әлбетті. Кішінің ішкі матурлығы болмаса, бір нендей грим да ол алмай, прическа да ол алмай, матур кейім да біземей. Кішіні, кішінің көңілі. Кішінің көңілі, кішінің езіне шыға, оның көзінде бола. Риза ханым, енді матурлық тұрында, қатын қыз матурлығы тұрында сүйлеше біз екен. Сіздің ролеріңіз тұрында да, қатын қыз ролерін бетінде сіз 60-тан артық қатын қыз ролерін өз тұрмышығызда ояққа бастырғансыз, сәхнеләштіргенсіз. Шылар тұрында да сүйлеші бұт егелі. Көңілігізді ең әз қалдырғанларын бәлке етірсіз, бәлке ең бірінші ойнаған ролігіз тұрында сүйлерсіз. Олыға шүкір, роллер 60 қына мекен, оларына соны башласан, олар бік көпілер. Хәр бір рол, хәр бір артистінің язмышында нендедір әз қалдыра, шынки
Баштағы вақытларда мен өзімнен шығып, мені мен неше қабыл етірейдім екен деп ойнасам ол ролларымны. Сонға таба мен аларыны яқылай башладым, кері ролларда бере башлағаш. Шынки, әр бір ролыңның адвокаты болырға тештіп әйтелер бет. Ол дұрыс ол. Әгер де сен аны яқылап шыға алмасаң, неге ол шындай ношарлықлар мы, кері яқылар тұрмышында болған екен, ол бет қояндыр келіп шыққан. Юк орыннан гана, юк кагына кеше нашар ишлеп ташламаган. Ул ашулы шагында, ниндидер үчлү шагында, асыңыннан ул бәлки тирсегинде тишлерге риза булыр иде, әмма суң булып куя. Менә рол кимелендә генә калмыйча, алар һәр берсе образ кимеленә җитәргә тиеш. Мин шулай эшләргә тырышам. Бәлки барысы да алай түгелгенә килеп чыкмыйдыр. Әмма ләкин мин шулай эшләргә, шулай иҗат итәргә өйрәнгәнмен, шулай булыр дигән өмет белән яшим. Рольләргезгә килгәндә, мәсәлән, мин беләм инде, без сезнең белән язылыш башланыр алдыннан да сөйләшеп алдык. Сезнең Мәдинә роле турында ой булмаса йолдыз бар. Күп кенә тамашачылар ул спектакльне мөгаен караганнадыр. Һәм ул спектакльдән бер кеште Битараф чыга алмады бит инде, ул бит октарылып чыгасың. Ул октарылып ишиңдәге каралык та, чисталык та бер бүтүнсе бирге дөньяга фош ителип чыгара торган спектакль. Ничек менә ролегез турында, бер ролегез турында гына сөйләп китсәк, мәсәлән? Минем сәнгат театр язмышымда төп рольләрнең берсен алып торган ролем булды ул, чынлап та. Ул шул тиклем минем күңелемә якын булды. Ул Мәдинә. Аны ике тапкыр куйдык без. Яңартып та куйдык, әйе, олы сәхнәгә дә куйдык. Күпме генә уйнасам да, икенче тапкыр куйганда да, беренче куелыштан китә алмыйм. Чөнки шул тиклем җанымны, тәнемне биреп чыгарган булганмын ролемне. Ниндидер краскалар кертүү дә миңа кыйын иде. Чөнки минем бүтүн халатым менә шул Мәдинә белән русча әйткәндә пропитанный дибез бит. Сиңгән булган миңа, әйе. Туфан абый килде премьераға. Ул шул тиклем риза булды. Шул тиклем яратты спектакльне. Ул мине тагы да канатландырып җибәрде. Нәҗибә апа белән икәүләп килгәннәр иде алар. Гомумән, теге минем ролем гына түгел, ансамбль әйбәт иде спектакльдә. Бер-беребезне туеп, шул тиклем шул кимәлгә җиткергән спектакльне куйган режиссерга мин Искәндәр Әхмәтвалиевка бик рәхмәтлемен, бик рәхмәтлемен. Язмышымда андай спектакльләр булды, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Аллаһа Тәгаләмә рәхмәт. Резда ханым, менә сезне бит ел актрисасы иткән спектакльләр дә бар. Олар ниндиләр? Мәсәлән, көз спектакле ягышмасам, сез Казанга барып, әйе, ул фестивальдә җиңеп кайткансыз. Халык ара төрки телле театрлар Наурус фестивалендә ул спектакльдән 4 номинацияләрне алып кайттык. Ул режиссер Фәрит Бикчәнтәев, ул рәссам Тоң Еникеев һәм без спектакльнең ике героинесы, төп рольдә уйнаган актрисалар Рәшидә Гандалипова һәм мин. Ул көтмәгән дә булды. Аны мин сөйләгәнем дә бар инде. Ул финалга калдык, безне чакырдылар, залга кирип утырдык. Нилә вручение тапшырулар башланды инде нилергә, актерларга, һәр берсенә бер заман үземнең фамилиямны ишетәм. Иң яхшы хатын-кыз роле. Андый вакытта бит алдан әйтеп куялар. Барыбер дә билгеле була бит инде, әзерлек була, әзерлек була. Нишләргә дә белмим. Тирә-якка карыйм, чынлап ишеттемме? Дұрыс болды ма? Шыннан ол Қазанның опера балет театрында болды.
Ол хәл сәхнәгә йөгереп менеп барам, карасам анда оркестровый яма аша чыга торган актерлар йөрергә күпер куелган. Шуннан мен әйтәм, мин моннан үтәләмме юкмы? Бөтен аякларым калды. Шуннан иң төп критик Калиш тапшырды. Бик шатлыклы мизгелләр булды. Шынлап та театрыбыз өчен шатландым, чөнки ул вакытта безнең театрыбыз төзелеп бетмәгән иде. Коллегаларым өчен шатландым. Һәм ул безне бик зур дәрәҗәгә күтәрде. Менә бу беренче баскычтан бер ел үткәнсез. Төрки телле театрлар 15-16 илдән килгән театр арасында менә шундый номинациялар алу шынлап та шул еллардан соң бер 3-4 ел үтте микән инде яңадан фестивальгә бардык. Шунда очраштык, мин кунак булып бардым микән, хәзер хәтеремдә дә юк. Әмма ләкин осень, күз спектакле. Шулай да безне каршы алалар иде, шулык килгән чит илләрдән килгән артистлар. Шундый мизгелләр булды, Аллага шөкер. Тавыш купты. Анда йөгерделәр, монда йөгерделәр. Әләнеләр сөйләнделәр, кычкырдылар. Минем ишегемә килеп чакырдылар. Берсенә дә ачмадым. Еладым да еладым, еладым да еладым. Кыңгырау тавышлары ишетелде. Паша, китте. Китте бит инде, китте. Тәрәзәдә күрдем. Нашар отзек келді, тарантасқа мені отырды. Қатара керек. Хақтық үмітім юғала бет кейтіне қол дерге керек. Ояғым қол тұрады. Ерегім тепті. Ишмасам, ишмасам құш дерге керек. Аузымнан сөз шықмады. Қызғалды. Паша кейпе. Паша кейпе. Вот кузгалды! Вот кузгалды, паша, кейте! Тағы таушыланды. Паша, кейте! Кындырау таушылар ештеді. Мен... күн білен түн арасында... ұталып қалды. Екінші күнді... Ақы жетмеген болса да, біз Петербургқа көшіп кеттік. Петербургта хат болмай-болмас деп күте башладым. Бір атна күттім, екі атна күттім, ай күттім. Пашадан хат болмады. Кыскын оқулар башланғаш, тағы сұраштым. Көшіп кеткен деділер. Қойсылары Киевқа, қойсылары Мәскеуге. Шулай деп, Паша... Югалды. Резеда ханым, сез менә әле Нур театрының башлангыч елларында ук булмаса да, тик менә 2000-нче еллардагы спектакльләр турында сүз алып барабыз бит инде. Әйткәндәй, Резеда ханым, ул Резеда Фәхруллина театр Нур Уфа Нур татар дәүләт театрының беренче көннәреннән үк эшләүче актрисаларның берсе. Шуңа күрә Резеда ханым, сезне аяклы тарих дисәк тә була инде. Сөйләгез әле, иң кызыгы шул бит. 91-нче ел. Театр статус алгач, мин ул вакытта бик кызык сыныпта барганым юк иде, чөнки мин бик дәрәҗәле улы театрда эшлим. Ул уйнаган ролләрем, ул 5 ел эчендә Башкорт академия драма театрында 15-тән артык роль уйнаганмын. Алар бик олы ролләр, бик төпле ролләр. Әмма ләкин ниндидер теге максимализм дибез бит инде. Шундый вакытларда булды, шундый вакытка очраган булганмындыр инде. Агыйдел кунакханасы тукталышында, әйе, тукталышында Фәрдина Касимовна белән Байрас Надымовичны очрадым. Ул вакытта Байрас Надымовичны мин белмәй идем, Фәрдина Касимовна таныштырды, менә шундый-шундый хәл, менә татар театры ашалар киләсеңме? Киләм дип тә әйтмәдем, мин әйтәм уйлармын. Һәм менә шуннан башланып китте.
Ол август айлары болғандыр енді, сентябрь болдым екен. Хәм октябрь башыннан мен Нұр театрында ішілей башыладым. Тамашашыларға сөйлеу өтегелі, сіз бит 2007 елден елғашмасам, бүгінгі күнде Захир Исмағилев есіміндегі Уфа Сәнғат институтының жұлай оталай бетін бүгінгі күнде есімі. Институтында да ұқытып ерген шәхіз сіз. Өз студентларығыз бар. Жұлай бет? Ол уақытта мен не ұқытырға шуақырғаш, мен пик ұзақ қына ризалығымны бермедім, шүнке мен білмейдім нешік башыларға. Менім бек құрқайдым, ол бет зұр жауаплылық балалар білен ішіту. Әмәләкен мені ол уақыттағы жетекшілері біз, Урал Рахматуллович, Герфатуллин біздің директоры біз, әм Дина Гатуевна Давлетшина, олар мені нық өтініп сұрағаш, сіз ғына болдыраласыз, зинхар деп. Кері қоқмадым, ризалашырға мәжбүр болдым, әм олаға шүкір, шыл тіклім тіләп ұқыттым. Балаларым, олар мен дос болып өттілер. Олар шыл тіклім талантылық курс болдылар, олар 11-ші елда мені театрымызға келіп, әліге уақытта матур, тәжірибәлі артистлар болып. Әйе, мен әмірсіз выпускники деп есімленген, 2011 деп есімленген. Буклетті алып келгенсіз, әй ме? Әйе, балаларымның фотолары да бар, 17 кіші шықтылар курстан. Барысы да әлбетті, артист елі бойынша кетмәділер. Тек көбісі, мен көрем, тонышы әлбек көп. Әйе, дұбы, олар көпілер, біздің театрымызда үшілілер. Резда ханым, театр сәхнәсінде өз ұқышыларғыз білен ойнау неше керек ол, хист тұйғылар бойынша? Қоушатамын, дұлқынланасыз мы сіз алар үшін? Башта әр бір ояқ атлауларын, әр бір білеке-білекегіна детальларын, әр бір оценкаларын текшіріп барайдым. Оқытушы бетенді. Қойыр уақытта өзімді ұнытылып кетіп ролін ағаным үшін уақытларым да болды. Әй, шүнке шылдықлым дұлқынланайдым олар үшін. Олардан көбірек өзім дұлқынлану кешірген міндір деп ойлайым. Аннан үйреніп кеттім. Үйреніп кеттім, енді менім үшін оларының сахнада көру, оларының оңышларын көру. Мені өз балам үшін нешік қуанам, шатланам олар үшін де. Оларының оңышларын, әр бір білекей болсын ма, зор оңыш болсын ма, олар менім үшін. Шын өз балаларым көбік. Қазір енді Аллаға шүкір, олар өзләрі екішер, үшер бола. Әнелері, әтелері болдылар. Резда ханым, жынлапта қадарлы тамашашыларға менім әйтесім келі, бұл сізлер елған төгіл, мен ол мүнәсәбетлеріні Резда ханымның өз ұқушылары білен оралашқан мүнәсәбетлерін бек яқшы көргенім бар. Ұқушыларының нінде мүнәсәбетті сізге мүнәсәбетін көргенім бар. Олар бүт сізнің яннан тыныш қына өтіп кете алмайлар. Ол шын мүхәббет. Жынлапта мен сіздің бір сыйфатыңыз бар. Ол сіз кішіні құлашылап ала білесіз. Әм сіз шынлапта мені әне кіші кібік, әм қолғанларға өз балағызға қораған кібік қорай білесіз. Рәхмет сізге, бұл сифат ол бүтін кішіге де берілмей әлбетті. Шынан балалар тұрында сүйлешкеш, тағын сіздің бір матур сифатығызына мен білем. Сіздің білен гастролерге ергенде бір бүлмеді де ешерге тұр келгенге көре. Әйтесім келе, сіздің келініңіз білен мүнәсәбетіңіз мені шул қадар оптырады, әм мені нешеге айтамын енді, шул қадар шулай бұлай екен деп мені сүйіндіреді. Сіз бит келініңіз тұрында мені оның бұлен телефоннан сүйешкендегіне түгіл. Хәр вақыт оның мені телефонны құйғашты. Шул қадар ораттам шул баланы. Шул қадар ораттам. Өз балам кібік, өз қызым кібік деп. Мені әйтігіз әлі зинхар мені тамашашыларға өз кеңешілерігізіне. Кіші баласын неше кеттіріп ғойлеге қабыл деп, өз балам кібік деп ешерге мүмкін. Мүмкін. Ол баланы бит юртқа менен балам алып келген. Өзіне жауаплылық алып, менің юртыма алып келген екен, ол баланы мен нешік ношар етіп қабыл етерге тиешмін. Шуңа көре, шынлап тұрып, келінімні, ойгілімні, мен ғойлеме
үз қызым, қызым болмады. Шол тіклім менім тілегім бар еді, қызым болса, эх, қызым болса деген. Міне шолай язмыш тағдырдыр енді, міне шолай болып шықты. Әмі ләкен, ол менім келінім, мен қызым көбік келіп кірді. Хәм, нешік мен аңа, мен аңа нашар қабыл етейм. Нешік мен аңа мүнәсәбәтім нашар болсын, әгер де ол мен аңа әнейім, мама деп кіне тұра екен. Әгер де ол мен аңа Альбинымны табып берді, ұнығым, Айбулатымны табып берді. Олар алтын көбік кіне балалар. Нешіліп мен келінімні ұратмасқа тиешмін. Ол менім баламны қарай. Әр уақыт ошарғасы әзір, киімнәрі еуілған, өтікланған. Менім шыл тіклім тығыз уақытларым болды. Мен еқларға ғына қойта едім. Көп үшіліген уақытларым болды. 12 сағат, 3 жүрді үшіліген. Мен сөтті болылар білен, өзімнің түп үшім, актерлықтағын труппы мүдері болып үшіліген 4 ел ярым уақытымда мен ұйқыларға ғана қойттым. Хәр бір киімім болған, өтекланған, мен алып киіп кіне шығып кетем. Әнешіліп мен ол баланы ұратмасқа тиешмін. Хәм өзімді әр уақытта жылы мүнәсәбетті болам. Әгер де кеңешілерім болса да жылы етіп, олар оңларлық етіп, ашуланған формада түгіл. Түплі етіп, әлбәтті. Олар бетәлі көпке ешіреклер, олар менің балаларым. Олар екінші түрлі оңларға мүмкіндер. Шоңа көрі, олар тілінде де сөйлешірге тұрышам. Білем, сіз гастролерде ешқына дұғалар ұқисыз. Мені шыл дұғалар тұрында, сізге ол дұғалар, әліге күнде сізларын ұятлайсыз ма, Резде ханым? Әлесін олар сізнің білен болашақтан ұқ келген дұғалар ма, еріп? Гүлшат, біз бет қортенелер білен үскен. Бәхітлі бұғын. Бәхітлі бұғын. Намаз ұқыған қортелер білен үскен, нәнелер білен үскен бұғын. Шоңа көрі көбісі болашақтан қолған. Исті болашақта бет қатыр бек яқшы бұла. Ол ұқыған уақытта ұятланған. Кішкіне-кішкіне дұғалар, әлбетті ұлыларын әліге тіклім ұятлағанмын білем деп әйті алмайым, әмі ләкен тұрышам, тұрышам. Ролерім үшін ұятлағаннары да бар. Фатима ролінде? Әйе, Фатима ролінде мені мен коллегаларыма бек зұр рахмат етем. Шушы бола! Фатима, Владимир, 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 Мене ніше гілар була, бо збума до житу вода буду. Аллах та галя, ішетте. Партай ганку не бізде болса. Бала і сітата так. Ходай нам кудрати, таким бекке. Устрирге де вакыт бізде. Құшаленді, бақытты болды. Әмәсінімді, Мәхмүтім Аллаға шүшкір деген. Дүрт сана түгі, ана бейін, нәнді яқты қияш. Бұлай да ғымырымды, ернәсі құрмеша өтті. Енді жүрек жемішін бір қошанда өзімді қолдырмас. Гүл елімді іптәшін болыр. Фатима, бәп көпсін.
Нишлеп дығалар ұлқымайсын. Ирана дейді. Ирана алмам мен айтпейді. Ол дұғалар мен ертен тұрам екен, дұғам білен оянам, ұятам екен, дұғам білен оянам. Аллаға шүкір. Балаларым елға шыға екен, коллегаларым білен елға шыға біз екен. Олар менім үшін шулай тиеш кібік, хауа сулаған кібік, шүнке біргіне уақытыны қатырлем, ол бір екі ел әлік болды мекен. Нешіліп тұр, оны тұлып, өзілеріме, ойларыма кетіп, ішігімні бекілігеш театрдан шыққында өзім оқи тұрған дұғаларымны ұқырға ұнатқанмын. Хәм, нендейдер автобуста қойтқанда нығытып тормызға басты автобус. Шынан ойлы башладым, әмен етем, нешіліп, нәрсе болды әлі бұл. Хәм, барып, анализлап, барып жеттім. Ұнытып, шығып кеткенмін. Мен шол да ярамай. Нық қатығын айтып, қолымны бәрдім. Ярамай. Нендейдір күшіге нашарлық ішілеу тұрында ма, әгерді мен күнді әшілі тұрған дұғаларымны ұқымыша шығып кеткенмін театрдан. Резда ханым, мен біз сізің білен әбі бабайларымыз тұрында дұғалар, тұрында көп күне бір байтаққына сүйлештік, хәм Рамазан ойығымла шабетінде, құрметті тамашашылар. Шыңа көрі біз сөзіні белгілі дин әхілдеріне де беріп өте келі. Құрметті мұсылман қардашларымыз, Раббыбыз Аллах Құран-ы Кәрімнің Бәкара сұрасында әуелгі үмметлерге ораза фарыз қылынған кібік сізге де ораза фарыз қылынды. Ғазиз қардашлар, 2 апрель күні бүтін мұсылман дүниесі айларының султаны Рамазан айына аяқ басачақ. Сізлеріні баршағызында Уфа шәһәрі, Киров районы, Ихлас мәхәлләсінің мәжлісі Хәммә тәуәлияты исеменнән изге Рамазан айы белән тәбриклим. Аллаһ Тәәлә изге Рамазан айын, көннәрен уразада, кишләрен һәм төннәрен намаз укып ғибәдәт кыларга насип әйләсен. Соңгы елларда килгән традиция дәвам итеп, Ихлас мәхәлләсендә Сәлем фонды белән бердәмлектә һәр көн Ихлас мәсҗитебездә ифтар ашлары тәкъдим ителәчәк. Газиз кардәшләр, сезне барчагызда Ихлас мәхәлләбездә акшам кичләрендә ифтар вакытларында көтәбез һәм бөтен җәмәгатьчелек белән бергәләп тарауих намазларын да кыларга насип әйләсен. Хуш килдең, айларның султаны Рамазан. Рамазан айларыбыз мөбарәк булсын. Аллаһ Тәәлә баршагызга да тынычлык, иминлек һәм Аллаһ Тәәләгә якынаярга насип әйләсен. Инде хәзер беләсезме, нинди сорау бирәсем килә сезгә? Уфа Нур татар дәүләт театрында эшләү дәверендә һәм гомумән сезнең эшчәнлегегез бит инде 40 елдан ашу булып чыга, 40 ел. 35 театрда. Театрда гына сез бит студент елларына уйнап килгән кеше, шуңа 35-40 дип алыйк инде. Эшләү дәверегездә сез тырышлыгыгыз аркасында, талантыгыз аркасында шөкер сезне күрә белгәннәр. Сез бүгенге көндә ике республиканың да, Башкортстанның да, Татарстанның да халык артисты. Аллаһка шөкер. Сез менә шушы үз тәҗрибәгездән чыгып 17 яшьтә, 16-17 яшьтә менә тормышында әле кой юнәлешкә барыйм икән дип утырган яшьләргә нинди кеңәшләрегезне берер идегез? Бу тормыш белән риза булып яшәр өчен кешенең яраткан профессиясы булырга тиеш. Мин моны төгәл беләм. Чөнки янымда үз профессиясын яратмыйча коядыр нендейдір ношар жерге барған кібік, ішке барған кішілеріні білем. Шыңа көре, көңілі қойда тартыла, нендей профессия ол балаға яқын, шол профессияны сойларға тейш деп ойлым. Шынке, қой бір әтеянелер, ұрыша еткенде, навязывай тейтелер. Бейлеп берелер. Ол баланың тілегі түгіл, ол әтеяне тілегі.
Мен өзі әтеянеймә шул теклім рәхмәтлімін. Олар мені қоршы түшмәділәр. Мен башта сәнгәт училищесында, вокал бөлігіндә 3 жыл оқыдым, мен анда театр бөлігі бар деп бардым. Өзімнің нендейдір қиюлығым жетмегенлігі арқасында институтқа барырға қимағанмын енді. Училищеда оқып, нендейдір тәжірибе алғаннан соң сәнгәт институтына мен юлландым. Актер бөлігіне. Бір уақытта қаршы болмадылар. Ердемнәрін сузып тұрдылар. Хатта институтның екінші курсында мен бәбей алып қайттым, олымын алып қайттым. Шол уақытта да курсыңнан қалмайсың, академ алмайсың, баланы өзіміз қарайбыз деп, 4 айлық баланы мен ауылда қалдырып кеттім. Міне, қазір үрегім, үші үрегім әрні, әмі ләкен ол уақытта менің курсымнан қоласым келмеген, менің кіші боласым келген, мен профессиямны өзләштіресім келген. Әлбәтті, яш ярымға теклім баламны қораштылар. Әлі ол 4 айлық баланы алып қалу үші әтие неге неге? Әйе, әтие неге ол уақытта үшілілер еді. Менің қартыйым білен, қартыйымның сіңлісі қорадылар көбірек. Міне, мен ол кішілерге рәхмәтлі болмай, ол кішілер мен ашыл теклім ярдәм еттілер. Менің баламыны қораштылар, олар бізді өстірішерге ярдам еттілер. Әлігі де баяғы балаларыма, келініме. Мен өзім шундай тәрбие алғанмын екен, мен шундай тәрбие берірге де тиешмін. Хәм мен шулай болырға тиешмін тұрмышта. Ярдам шел болырға тиешмін. Хәм біз тамашашыларыбызға тапшыруыбыздың озағына да яқынлашабыз. Хәм тамашашыларыбызға өзіңіздің тілекләріңізді, әйтер сөзлеріңізді бәлки тағын үректе қолғанны әйтсәгіз, яқшы болар дерезді қаным. Мен шыл тіклім кішілеріні яратам. Мен бәлкі әр уақытта бек ашықта болмаймдар. Әмі ләкен, мен өзі біздің тамашашыларыбызны яратам. Неше еллар бойына өзі бізге бағыр келерім. Тұғыры тамашашыларыбызға рахметлі болып яшаймын. Мен оларға әр баршасына саулық сәлеметлік тілейм. Көңіл байлығынан қолдырмасын Аллаһ Тағала бізді һәм тамашашыларыбызды, балаларыбызды, һәм алдағы күндерде де бір-бірімізді біліп, бір-бірімізді көріп, бір-біріміз үшін шатланып яшайык. Әрбіріміздің туғандары әр уақытта шатлықлы хабарлары белән генә келсіндер. Мен шуны тілер едім. Балаларыбыз қадыр құрметінде ешерге яссын. Хәм көкләріңіз тыныш болсын. Қадірлі тамашашылар, әлбетте енді өзінің 35-40 ел тұрмышын ижатқа бағышлаған, хәм өзінің яқын арада 60 яшлік юбилейін білеуші Резда Фәхруллин тұрында ярты сағатлік кіне вақыт ішінде сөйлеп бітіріп болмай. Мен сізге оның шәхіс боларақ бірнеше сифатын ашырға тырыштым. Кішіліклік, ашықлық, мүлейімлық, һәм матурлық кебек төшенчәләрне сез Резда ханым аша күргәнсездер, кабул иткәнсездер. Һәм 7 апрель көнне Гөргөри спектакле белән берлектә Резда ханымның Уфа Нуртата дәүләт театрында бенефис кичәсе узачак. Рәхим итегез, бәлки сезнең калган сорауларыгызны оңа бергә мөмкинчелектә булыр. Димәк, 7 апрель Гөргөри кияүләрендә очрашканга кадәр дуслар.